Мұратбаев атындағы орта мектебінің 5 А сынып оқушысы Амандидар. Ахмет Байтұрсынұлы, анама хат. Қарағым, дұғагөйім, қамқор анам, арнап хат жазайын деп алдым қалам. Сен онда, мені мұнда аман сақтап, көруге жазға еді хақ тағалам. Бара алмай өтірікші болып әбден, Семейдің түрмесінде отырып алаң. Мал ұрлап, кісі өлтірген айыбы жоқ, өкімет өр зорлыққа не бар шараң. Үмітсіз шайтан болсын деген сөз бар. Жолдар көп, жәннатқа да тарам-тарам, оқ тиіп, он ішімде ой түсіріп, бүтпеген жүрегімде бар бір жарам. Көп айтпай қысқасынан сездіретін, балаңның мінезі бар сөзге сараң. Кетер деп суға құлап отқа түсіп, қайғы жеп менің үшін болма алаң. Отырмын абақтының бөлмесінде, бұйрықсыз көз жетеді өлмесіме. Есіктің құлпы мықты, күзетші көп, ажалдан басқа ешкім келмесіне. Қоршаудың айналасы биік қорған, берік қып салған темір терезесіне. Қалайша мұны көріп көңіл сөнбес, аттанып жау келсе де бермесіне.